Ассаламу алейкум, ардақ тағайын ұлттық ардада қорында ақпарат тізгіншіме Шерхан Шамбулла әуелі аңдатпа. Орталық сайлау комиссиясы сайлаудың ресми нәтижелерін жария етті. Партиялар мәжілістегі орындарды қалай бөлісті? Жаңа шақырылымның депутаттары кімдер болмақ? 3-90-да оқушылар қалай оқиды? Мектепке баруға бәріне рұқсат па? Министрліктің ресми мәлімдемесінде ата-аналар үшін маңызды қандай ақпарат айтылды? Еліміздің солтүстік аймақтарында қарлы боран соғып жолдар жабылды. Ал Қарағанды облысында күннің суығынан киіктер қырылып жатыр. Ковид бәсеңдер емес, кеше елімізде 700-ге жуық адамның ауру жұқтырғаны анықталды. Қостанайда эпид жағдайдың нашарлауына байланысты облыс қауіпті аймақ қатарына қайта кірді. Енді рет-ретмен елбасы сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердіні қабылдады. Онда тұңғыш президенттің қатысуымен өтетін сыртқы саяси іс-шараларының кестесі қаралды. Сонымен бірге Нұрсұлтан Назарбаев құрметті төрағасы саналатын жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің және Орталық Азия елдері басшыларының консультативтік кездесулерінің алдағы уақытта өтетін жиындарына ерекше мән берілді. Парламенттің 7-ші шақырылымына 3 саяси партия өтті. Олар Нұр Отан партиясы, Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясы және Қазақстан халық партиясы. Жеңіске жеткен саяси ұйымдар енді өз арасынан мәжіліске отыруға лайықты тұлғалардың тізімін анықтауы тиіс. Сайлаудың ресми қорытындылары жайлы Ғабит Бөкенбай толығырақ айтады. Елімізде кезекті саяси науқан мәресіне жетті. 7% межені бағындырған жеңімпаз үшеу. Орталық сайлау комиссиясының мәліметіне сай, Нұр Отан айқын жеңіске жетіп, 76 орынды еленді. Ақжолдықтар 12 мандатқа ие болса, Қазақстан халық партиясы 10 орынды місе тұтпақ. Төменгі палатада ұзын саны 107 депутат бар. Оның 98-нің аты жөнін осы үш партия өздері ұсынады. Депутаттық мандаттарды бөлу ретін саяси партияның басқарушы органы. Сайлау туралы заңға сай партиялық тізімге енген кандидаттардың арасынан сайлау қорытындысы жарияланған күннен бастап, 10 күннен кешіктірмей ұстады. Қандай да бір себеппен партия тізім ұсынбаған жағдайда орталық сайлау комиссиясы қаулысымен мандаттарды бөлу мемлекеттік тілдің әліпби ретімен тіркелген тізіміне сай жүзеге асады. Демек, бүгін ертең сайланған халық қалауларының аты жөні белгілі болады. Айта кетейік, сайлау учаскелеріне ел бойынша 7,5 миллионнан астам адам келіп таңдау жасаған. Бұл электораттың 63%. Бүгін біз елде соңғы 3 айға созылған сайлау науқанын аяқтадық. Барлық деңгейде сайлау комиссиялары 2021 жылы 10 қаңтарға тағайындалған Қазақстан Республикасы парламент мәжілісі депутаттарын кезекте сайлауын ұйымдастыру және өткізу туралы президент жарлығының орындалуын қамтамасыз етті. Сайлаудың соңғы қорытындылары анықталды. Парламент мәжілісінің депутаттары сайланды. Қорытынды шықты, мандат бөлінді. Ел дамуының ертеңгі жауапкершілігі енді төменгі палатаның жаңа құрамына жүктеледі. Ғабит Бөкенбай, Жаслан Жақсай, ұлттық арна. Парламент мәжілісіне Қазақстан халық ассамблеясынан 9 депутат сайланды. Бұл туралы Орталық сайлау комиссиясының отырысында мәлім болды. Дауыс беруге ұйымның 351 мүшесі қатысты. Үміткерлердің барлығы да жоғары көрсеткішке қол жеткізді. Сауытбек Абдрахманов, Аветик Амирханян, Ильяс Буларов, Наталья Дементьева, Юрий Ли, Вакил Набиев, Шамиль Осин, Владимир Тоқтасунов және Абилфаз Хамедов ассамблея мүшелерінің нық сеніміне ие болған. Орталық сайлау комиссиясы мәслихат депутаттарын сайлау нәтижелерін жариялау жөнінде отырыс өткізді. Жиынға өңірлік филиалдардың өкілдері онлайн қосылып, саяси науқан нәтижелері туралы есеп берді. Жалпы түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттығына 8000-нан астам кандидат ұсынылған. Оның 45%-ға жуығы әйелдер мен жастар. Республика бойынша бір орынға 3 адам таласқан. Биылғы мәслихат сайлауының ерекшелігі алғаш рет партиялық тізім бойынша өтті. Енді әр партияға үлестірілген мандат бойынша партиялар депутаттарды бекітеді. Енді келесі рәсім депутаттық мандаттарды бөлу. Сайлау туралы заңға сәйкес депутаттық мандаттарды бөлу кезектелген саяси партияларының тиісті филиалының басшы органы сайлау қорытындылары жарияланған күнінен бастап 5 күнінен кешіктірмей айқындайды.
Нұр Отан партиясына мәжіліс депутаттарының тізімі жарияланды. Сайлау туралы заңға сәйкес Нұр Отан партиясы саяси кеңесі бюросының шешімімен 76 кандидаттан тұратын тізім бекітілді. Тізбе мәжілістің 7-ші шақырылымының депутаттары ретінде тіркеу үшін орталық сайлау комиссиясына жолданды. Осылайша парламенттің төменгі палатасындағы партия құрамы 70%-ке жаңарды. Депутаттардың орташа жасы 49, тізімдегі 36 кандидат праймери жеңімпаздары, қалғандары саяси кеңес бюросының квотасы бойынша бекітілген. Жаңа құрамның 40%-ы әйелдер мен жастар. Негізінен мәжілістегі Нұр Отан депутаттық корпусына білім беру, денсаулық сақтау, үкіметтік емес ұйым, бұқаралық ақпарат құралдары, сарапшылар қауымдастығы, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы және өзге де салалардың өкілдері енді. Осы уақытқа дейін мемлекеттің өткізіп жатқан реформаларына сәйкес ол құрамды жаңағы жаңарту, жастар мен әйелдердің үлесін ұлғайту мәселесі сақталуда, яғни ол тепе-теңдік керек жаңағы проценттік көрсеткіштер сақталуда деп айталамыз. Және де осы тізімдердің ішіне, тізімдердің құрамына мәслихатқа да, мәслихаттарға да, мәжіліске де жаңағы қоғам талаптарын, қоғам мәселелерін көтере алатын қоғам қайраткерлері де, жалпы осы біздің ұлттық қоғамдық сенім кеңес мүшелері де, жаңа есімдер, жастар кіріп жатыр. Ол да өте осы уақытқа дейін жүргізілген реформалардың белгісі деп есептеуге болады. Алақ жол партиясы мәжіліске жаңартылған құраммен барады. Оларға берілген мандат саны 12, соның 8-і жаңадан сайланды. Қатарында Қазыбек Иса, Ерлік Өмірғали, Азамат Әбілдаев, Андрей Линик бар. Бүгін партия орталық кеңестің пленумын өткізіп, өткен сайлаудың қорытындысын талқылады. Естеріңізге салайық, орталық сайлау комиссиясы мәліметтеріне сәйкес Ақ жол партиясына 800 мыңға жуық қазақстандық дауыс берді. Биылғы сайлаудың бірнеше ерекшеліктері болды, дейді сарапшылар. Бүгін сайлау Толкс 2021 алаңда отандық және шетелдік мамандар саяси науқан қорытындыларын талқылады. Биылғы сайлаудың басты ерекшелігі пандемия жағдайында өткендігі. Соған қарамастан санитарлық талаптар сақталды. Сайлау алды үгіт насихат кезінде де партиялар әлеуметтік желілерді көп пайдаланған. Сайлаудың өзінің үрдісіне келетін болсақ, халықаралық байқаушылардың, сонымен қатар тәуелсіз байқаушылар, мысалы, биылғы жылы өте үлкен белсенділік танытты. Әрбір участке барған кезде байқағаным, тек қана саяси партиялардың байқаушылары емес, сонымен қатар басқа да тәуелсіз байқаушылардан өзінің өкілдерін отырғанын көрдік. Біздегі саяси оқиғаны қалт жібермей қадағалап отырған халықаралық сарапшыларда прогрессивті өзгерістер көргенін атап өтті. Мәселен, қазір біздің елде ұрпақ алмасып, саяси транзит жүріп жатыр. Оның бір мысалы осы сайлауда да байқалды, дейді мамандар. Жастар мен әйелдерге басымдық берілуі пропорционалды жүйенің жаңа элементтері деуге болады. Партияларда да прогрессивті өзгеріс бар. Мысалы, Нұр Отан партиясының праймеризі, басқалардың ребринг жасауы. Сондай ақ эпидемиологиялық жағдайға қарамастан, халықтың 60%-ан астамы дауыс беруі жақсы көрсеткіш. Кез келген сайлау халықтың іске асырылып жатқан мемлекеттік саясатқа қатысты пікірінің айқын көрінісі. Ал осы сайлаудың қорытындысы, Қазақстанда жүргізіліп жатқан реформалардың нәтижесі халыққа қаншалықты маңызды екенін көрсетіп отыр. Тағы бір ерекшелік, биылғы сайлау өзінің конституциялық мерзімінде өтті. Партиялардың дайындалуына теңдей мүмкіндік берілді. Партиялардың атқарған жұмысы қазіргі күн тәртібінде өзекті болып отырған қоғамдық, саяси және әлеуметтік экономикалық мәселелерге халықтың назарын аудартты. Сондықтан мәжіліске өтетін партияларға үлкен міндеттер жүктелетіні рас. Ал қорытындыға келсек, қоғамның тұрақтылықты қалайтыны байқалып тұр. Сондай ақ сарапшылар сайлауда өрескел заңбұзушылықтар болмағанын да атап өтті. Амангелді Сейтхан, Дәулетбек Абдрахман, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Коронавирус инфекциясының таралуы бойынша Қостанай облысы қызыл аймаққа қайта кірді. Өңірде соңғы тәулікте 62 адамнан індет анықталған. Оның басым бөлігі Қостанай қаласында. Қызыл аймаққа кірумен өңірде қайтадан қосымша шектеулер енгізіле ме, жоқ па, ол жағы әзірге беймәлім. Облыстың бас санитар дәрігері де бұл туралы ешқандай мәлімет бермей отыр. Ал елордада карантиндік шектеулер күшейтілуі мүмкін, бұл туралы қаланың бас санитар дәрігері Сархат Бисенов айтты. Қаңтардың алғашқы 10 күндігінде шаһар сары және қызыл аумақтың шекарасында тұрды. Жаңа жылдық мерекелік кештерден кейін коронавирусқа шалдыққан науқастар саны артып жатыр. Егер де вирус жұқтырғандар саны көбейе беретін болса, онда қосымша шектеулер енгізіледі, деді қаланың бас санитары.
Алматыда карантин талаптарының сақталуын қадағалайтын мониторингтік топтар соңғы 3 айда 7000-ға жуық кәсіпкерлік нысанда тексерген. Соның ішінде 1100-ден астам ереже бұзу фактісі анықталған. Тексеру нәтижелері бойынша 1000-нан астам әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Әрі заңды тұлғалар 77 миллион теңгеден астам, ал жеке тұлғалар маска тақпағаны үшін 30 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеген. Жыл басынан бері 72 мәрте тексеру ұйымдастырылып, 524 нысан қамтылды. Олардың 16-сы, яғни 3% ережені елемеген. Айта кетейік, мегаполисте коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 20 000-ға жуықтап, ахуал ушығып барады. Түркістан облысында карантиндік талаптарды бұзған тойханалар жаппай жабылады. Әзірге 5 тойхананың жұмысын тоқтату туралы іс экономикалық сотқа жіберілді. Мейрамханалардың 3-ші Түркістанда, қалған 2-ші Сарыағаш пен Мақтаарал ауданында орналасқан. Жыл басынан бері санитарлық талаптарды бұзған 170 азаматқа айыппұл салынған. Үйде отбасылық жиындарды өткізіп көкпар ұйымдастырғандарға жалпы сомасы 8 миллион 357 мың теңге айыппұл салынған. Даже мына 5 реттен қайталап қызметін жалғастырып, көпшілікке жаңағы той жиын өткізген тойханалар бар. Сондықтан кәсіпкерлердің көбісі осы неге әкімшілікке ілінбеді. Себебі олар жұмыс орнында жоқ, кетіп қалған. Тек қана администратордың болмаса жеке тұлғалардың соларды созалатқана шап салып отырмыз. Алматы облысына демалыс күндері локдаун жарияланды. Өңірдегі эпидахуалды қадағалау мақсатында Талдықорған қаласы, Ескелді және Көксу аудандарында карантиндік шаралар күшейтіледі. Шаңа қаулыға сәйкес аталған елді мекендерде сауда ойын-сауық орталықтары, дәмханалар мен мейрамханалар жұмысын тоқтатты. Өңірде індетке шалдыққандардың 40% ковидті сауда орталықтарында қоғамдық тамақтану орындарында жұқтырған. Облыстық көрсеткішті жоғары аудандар ол Талдықорған, Ескелді, Көксу, Панфилов, Талғар аудандар. Ол жерде жергілікті бас санитарлық дәрігер өздерінің қаулыларына сәйкес жұмыстарын атқарады. Енді елдегі эпидахуалға келсек, вирус жұқтырғандар саны әлі де азаяр емес. Кеше тағы 692 адамнан ковид анықталған. Қуантарлығы 761 адам бұл індеттен жазылып шықты. Ал вирус белгілері бар пневмонияға бір тәулікте 25 адам шалдығып, бір науқас қайтыс болды. Жалпы қазір 23 000-нан аса азамат коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Олардың ішінде 5700 пациент стационарда, 17 600 науқас амбулаториялық ем қабылдап жатыр. Кеше еліміздегі барлық мектептерде 3-90 басталды. Білім министрлігінің жаңа талабына сай бұл маусымда 1-5 сыныптар мен қатар 9-11-12 сыныптар дәстүрлі форматта білім ала. Осылайша жалпы оқушылардың 41% мектепке барады. Жаңа жылдан кейінгі оқу процесі қалай жүзеге аспақ, Раушан Сайлауғызы толығырақ айтады. 3-90 кейбір оқушылар үшін қуанышпен басталды. Балалар ұстаздарымен қауышып мәресере. Осы уақытқа дейін дәстүрлі форматта білім алып келген 1-5 сыныптардың қатарына 9-11 сыныптар және кей халықаралық мектептердегі 7-12 сыныптар қосылды. Мектептің іші сондай қуанышқа, шат-шадыманға толы. Балалар өте қуанышты офлайн режимінен шыққандарына, енді осы мынау санитарлық нормалардың бәрі сақталған. Балаларды кірген бетте жаңа градустарын өлшейт температураларын, одан кейін мынау шахматтың орналасу тәртібі бойынша балалар 15 баладан әр сыныпта отыр. Ал оқушы саны 300-ден аспайтын мектептер білім беруді жалғастырады. Осылайша 1 000 000-нан астам оқушы енді мектепте білім алады. Егер сұраныс болса, мектепте факультативтік сабақтар өткізуге рұқсат етіледі. Ал санитарлық талаптар бұрынғыдай сақталуы тиіс. Пәндердің 70% штаттық режимде және 30% қашықтан оқыту форматында жалғастырылатын болады. Рұқсат етілген категорияларда, мына мектеп-интернаттарда, жалпы үлгідегі мектеп-интернаттарында, мектеп жанындағы және дарынды балаларға арналған интернаттарда тұрып оқу тағы да ұйымдастыруы қарастырылған. Сондай-ақ ауылдық жерлердегі 100-ге жуық кәсіптік колледж бен ішкі істер министрлігі жанындағы 14 колледж 2-ші семестрде дәстүрлі білім беру форматына көшеді. Ал еліміздегі жалпы орта оқу орындарының 1-ші курс студенттері осы маусымда колледжге барып білім алады. Қалған курстар аралас форматта оқиды. 600 000-нан астам студент білім алатын 128 жоғары оқу орны да біртіндеп дәстүрлі форматқа көшпек. Әр оқу орны ыңғайына қарай дәстүрлі қашықтан немесе аралас форматта білім береді. Университеттердің сабағы келесі апта басталады, бірақ аудиториядағы студенттер саны 40, ал жатақхананың толымдылығы 50%-дан аспауы тиіс.
Оқу процесі қандай форматта болмасын, білім ақысы арзандамайды. Себебі пандемия басталғалы, әсіресе жоғары оқу орындарының материалдық шығыны артқан. Сондай-ақ кешелі бері әлеуметтік желілерде мектепте смартфон қолдануға тыйым салынады деген ақпарат тарап жатыр. Білім және ғылым министрлігі бұл талапты жоққа шығарды. Телефонға шектеу қойылма жоқ па? Ол мәселеге қатысты әр мектеп өзі шешім қабылдауы тиіс. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Коронавирусқа қарсы ұжымдық иммунитет биыл пайда болмайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Сондықтан бүкіл әлемде жаппай вакцинация аяқталғанша қауіпсіздік шараларын сақтау қажет дейді ұйым өкілдері. Әлемнің 40-тан астам елі коронавирусқа қарсы 5 түрлі вакцинаны қолдануды бастап кетті. Олардың дені дамыған елдер. Сондықтан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы кедей елдерге препарат кеш жеткізіліп, ұжымдық иммунитет жыл соңына дейін қалыптасып үлгермейді деп отыр. Біз жағдай төмен елдерге екпе ақпанда жеткізілет деп күтеміз, алайда бұл істі жалғыз атқара алмаймыз. Сол үшін вакцина өндірушілерін бірлесе жұмыс істеуге шақырамыз. Ал бұл Лос-Анджелес қаласында екпе алу үшін кезекте тұрған көліктер легі. Калифорния штатында спорт ареналары, конференциялдар мен бос мектептер вакцинация орталығына айналды. Жалпы ақшта осы уақытқа дейін 9 миллион адамға екпе салынған. Олардың ішінде елдің жаңадан сайланған президенті Джо Байден де бар. Мемлекет басшысы препараттың екінші дозасын алды. Қазіргі стратегия бойынша вакцинация барысы баяу жүріп жатыр. Істі жылдамдату үшін осы аптада Доджер, Падрес стадиондары, Экспо орталығын жаппай екпе егу мақсатында пайдаланамыз. Коронавирус алғаш рет гориллалардан анықталды. Хайуанаттар бағындағы бірнеше жануарды жөтел болған соң сынама алынып, нәтижелер расталды. Инфекция оларға мекеме қызметкерінен жұқса керек. Індетке Португалия президенті де шалдықты. 72 жастағы Марсело Ребело де Соуза қаңтардың 24-нде екінші рет сайлауға түсіп бақ сынамақ. Дәрігерлер қазір оның жағдайы бір қалыпты деп отыр. Жансая Қапасқызы, Асима Кенжина, Қазақстан ұлттық арнасы. Мәскеуде Таулы-Қарабақ мәселесі бойынша үш жақты кездесу өтті. Оған Ресей, Әзербайжан президенттері мен Армения премьер-министрі қатысты. Мемлекет басшылары жаңа шекараларды анықтау, жолдарды ашу және тұтқынға түскендермен алмасу мәселелерін талқылады. Сонымен қатар тараптар Қарабақ өңірін бірлесе дамытуды жоспарлап отыр. Айта кетсек, Әзербайжан президенті Ильхам Алиев пен Армения премьер-министрі Никол Пашинян кездесуде бір-бірімен амандасқан жоқ. Ел жаңалықтар, 2020 жылы пандемияға байланысты ел бюджеті 2 триллион 400 миллиард теңгеден қағылған. Бүгін үкмет еліміздің өткен жылғы экономикалық әлеуметтік дамуы мен республикалық бюджеттің атқарылуын қорытындылады. Оған сай көрсеткіштер жыл басында айтарлықтай төмендегенімен соңына қарай оң динамика байқалады. Досжан Маратұлы тарқатып айтады. 2020 жыл экономика үшін күрделі кезең. Індеттің кесірінен шекарадан бастап бизнес нысандарының көбі жабылған есте. Салдарынан сыртқы сауда айналымы 14%-ке, ал қызмет көрсету саласы 5,6%-ға төмендеген. Ал ұлттық валюта 10%-ға құлдырады. Жыл басында 1 доллар 380 теңге болса, қазір 420 теңгеге тең. Инфляция 7,15%-ға жетіп, түрлі тауар бағасы өсті. Бағаның жалпы өсуіне ең көп үлес азық-түлік инфляциясы қосуда. Азық-түлік тауарлар бағасының жылдық өсуін арттырды. Жекелеген тамақ өнімдерінің, оның ішінде өсімдік майы, қант, жұмыртқа теңгерімсіздігі күшейгеннен 10,8%-ден 11,3%-ке дейін ұлғайды. Қымбатшылыққа жол бермеу үшін азық-түліктің 9 түріне шекті баға белгіленіп, тұрақтандыру қорларының жұмысы күшейді. Ал кергеткен экономиканы қалпына келтіруге шұғыл шаралар қабылданды. Әсіресе бизнесті қолдау күшейтілді. Мәселен, карантин енгізілгелі кәсіпкерлер салықтан босатылды. Несиелері кейінге шегеріліп, жұртты жұмыспен қамтуға басымдық берілді. Жұмыспен қамту шараларымен 1,4 миллион адам қамтылды. 700 мың кәсіпкерге салықтық жеңілдіктер берілді. Зардап шеккен салалардағы қарыз алушылардың 80%-ы кредиттік төлемдерін кейінге қалдырды. Кәсіпкерлердің 40 мыңға жуық жобасы төмендетілген мөлшерлемемен қаржыландырылды. Бұл коронадағдарыстың салдарын жеңілдетті, деді министр. Қазір бизнес қайта жанданып, барлық салада жұмыс жалғасып жатыр. Тіпті көбінде өсім бар. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінде 3,9, фармацевтикада 47, машина жасауда 16,3, жеңіл өнеркәсіпте 15%-ға өсім бар. Ал құрылыс көлемі 11%-ке артып, биыл 15 миллион шаршы метрден астам үй пайдалануға берілді. 2020 жыл күрделі болды, бірақ барлық сын-қатерлерді дер кезінде қабылданған нақты шаралардың арқасында еңсердік. Қазір жаһандық экономикалық жағдайда Қазақстанның тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз ету партияның өзгерістер жолы әркімге лайықты өмір сайлау алды бағдарламасын тиімді іске асыру арқылы қамтамасыз ету керек. Осының арқасында ең бастысы халықтың өмір сүру сапасын жақсартып, әл-ауқатын арттыруға жағдай жасалынады.
Ал пандемияның кесірінен қазынаға өткен жылы 2,5 триллиондай түспей қалған. Десе де жоспар артығымен орындалды. Республикалық бюджетке 16 триллион 312 миллиард, жергілікті бюджеттерге 3 триллион 191 миллиард түскен. Игерілмеген қаржы 26 миллиард, оның 15-і министрліктерге, қалған 11-і әкімдіктерге тиесілі. Өткен жылдың еншісіндегі көрсеткіштер осындай. Ал алдағы ауқымды міндеттер президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өтетін үкіметтің кеңейтілген отырысында қаралады, деді премьер. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Биыл ел экономикасы 2,5%-ке өсуі мүмкін. Сарапшылар осылай дейді. Ал теңге мен мұнай бағасына қатысты экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектас айтады. Ақерке, қайырлы кеш. Кеш жарық, Шерхан. Иә, мұнай бағасының 65 доллардан төмен түспей тұрақталуы үшін экономистер әлі 2 жыл уақыт қажет дейді. Коммуналдық қызметтің бұйылғы тарифіне тоқталсақ, электроэнергиясының орташа бағасы 12 тенге 69 тиынға жетті. Дегенмен Алматыда баға қымбат. Мұнда тұрғындар 17 тенгеден төлейді. Жылумен қамтудың орташа тарифі 3000 тенге. Дегенмен Алматы, Шымкент, Атырау мен Қостанай облысында жылудың ақысы 4000 тенгеден асады. Елде сумен қамтудың орташа бағасы текшеметріне 64 тенге шамасында. Алайда Маңғыстау облысында тариф қымбат. Өңірде халық текшеметріне 200 тенгеден төлейді. Тұрғын үйлерде газдың орташа бағасы 20 тенгеге жуық. Тек Нұрсұлтанда тариф 30 теңгеден асады. Отандық компанияларға шетелдік азаматтарды алуға қатысты жылдық квота шықты. Еңбек министрлігінің мәліметінше шетелдік жұмысшы саны 29300-ден аспауға жет. Компаниялардағы шетелдік қызметкерлер категория бойынша реттелген. Башы және оның орынбасары лауазымына елдегі компаниялар 1300-ден аса өзге елдің азаматын тағайындай алады. Екінші деңгей, яғни бөлім басшысы қызметіне 7510 шетелдік азаматты алуға болады. Қазір елдегі 1700 кәсіпорында 17000-нан аса шетелдік еңбек етеді. Олар көбіне 3-ші және 4-ші деңгейлі қызмет жұмыс істейді. Бұл мамандар мен біліктіліктен өткен қызметкерлер санаты. Былтыр пандемия мен локдаунға қарамастан контейнер мен жүк тасымалда 32% артқан. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Қазақстан арқылы 800-ден аса 8 және 10 тонналық контейнер тасымалданғанын хабарлады. 2019 жылмен темір жол мен теңіз арқылы 600-ден аса 10 тонналық контейнер жеткізілген. Ал жүк көліктерінің тасымалына кедендегі кедергілер себеп болғанын айта кетейік. Әсіресе Қытаймен арадағы алыс-берісте былтыр біраз шектеу болған. Биыл Қазақстанда 86 миллион тонна мұнай өндіріледі. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, Теңізшевройлының 25 миллион 300 мың тоннасын, Қашаған 14 миллион, Қарашығанақ 12 миллион тоннадан аса шикізат өндіруді жоспарлап отыр. Ал 67 миллион тоннадан аса мұнай шетелге экспортталады. Нұрлан Ноғаевтың айтуынша, мұнай мен конденсат өндірісі былтыр 2019 жылға қарағанда біршама азайған. Еліміз 10 миллиард текше метрден аса газ экспорттады. Ішкі нарықта 12 миллион тоннаға жуық мұнай өңделді, оның 5 миллион тоннасы жанар жағармай. Қазақстан биыл ОПЕК плюс келісімі бойынша мұнай өндіруді арттыратынын еске салайық. Қаржыгерлер қауымдастығы биыл экономика 2,5%-ке өседі деп болжам жасады. Алайда пандемияға байланысты көрсеткіш жыл соңына дейін өзгеруі мүмкін. Сарапшылар биыл доллар 430 теңгеге дейін қымбаттайтынын айтады. Ал Brent маркалы мұнайдың жылдық орташа бағасы 45 долларды құрауы мүмкін. Қара алтын құнының 65 доллардан төмен түспей тұрақталуы үшін 2 жыл уақыт қажет, дейді экономистер. Бүгінгі экономика жаңалықтар осындай, Шерхан. Рахмет, Ақерке, біз жалғастырамыз. Еліміздің солтүстік облыстарында бірнеше күннен бері қар жауып, боран соғып тұр. Ал Павлодар облысында көктайғақ. Сол себепті бірқатар республикалық облыстық маңызды жолдар жабылды. Ел мекендердің ішінде жүріп тұрудың өзі қиындаған. Шықпай қойындар, желательно үйде болып, мына жақты өте алмайсыңдар. Бұл шектеу шаралары қабылданбай жатып жолға шығып кеткендер. Елорданың іргесіндегі Аршалы ауданында көліктер соғылған. Жалпы боранға қатысты Ақмола облысында барлық тас жолдар жабылды. Ал Көкшетауда екі күн ішінде бір айдың қары жауды. Коммуналдық қызмет мекемелері көшелерді тазалап үлгермей жатыр. Таңға жақын тұрса, машиналар бәрі қардың астында тұр. Таңертең жұмысқа барайын деп жолға шығарып алдым машинаны, қазып-қазып. Енді міне көріп тұрсыздар, көбі де шығара алмапты машиналарын. Тазалап үлгере алмай жатыр. Қаланың ішінде жүруге невозможно. Машинаны лақтырып тұрамын, батып зорға жүріп бөлмейді. Петропавлда да коммуналдық мекемелер қар тазалап үлгермеуде. Көшелерге тұз бен құм себу үшін 100-ге жуық арнайы техника жұмылдырылған.
Қостанайда да коммуналдық кәсіпорындар күшейтілген режимде екі ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ ауа райының нашарлауына байланысты бүгін бірнеше бағыт бойынша тас жолдар жабылды. Ал Павлодар облысында керісінше күн жылынып, көктайғақтың кесірінен көлік апаты жиіледі. Облыс орталығынан Ақсу қаласына бара жатқан жолда екі көлік соқтығысып, төрт адам ауруханаға түсті. Ал Павлодар Қызылорда тас жолында жеңіл көлік әуелі темір қоршауды, сосын жол тазалап жатқан ауыр машинан соққан, жүргізуші көз жұмды, екі адам зардап шеккен. Қарағандыдан Теміртау қаласына баратын жолда ат құлағы көрінбейтін боранның кесірінен алты көлік соқтығысқан. Погодные условия, лучше сидите дома. Передо мной чуть-чуть осталось, авария чуть не произошла, машина на обгон пошла и встречка вылетела. Синоптиктердің айтуынша солтүстік өңірлерде ертең жел басылып, қар тоқтайды. Алайда алдағы күндері аяз күшейе түспек. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Ермегел Берген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ауа райының күрт нашарлауының салдарынан Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайда бірнеше рейстің ұшу белгісіз уақытқа дейін шегеріліп жатыр. Әуежайдың онлайн кестесіне сай Тараз, Алматы, Өскемен және Ақтөбе қалаларына бағыт алған ұшақтар көкке көтерілген жоқ. Синоптиктер елордада оңтүстік батыстан 15-20 метр секундына жылдамдықпен жел тұрып бұрқасын соғады деп ескерткен. Қараған мен Ақмола облыстарының аумағынан өлі киіктердің денесі табылып жатыр. Табиғат қорғаушылары 14 бас киік өліксесін тапқан. Әлеуметтік желі қолданушылары да түз жануарларының аяз салдарынан жүдеп жадағаны турасында айтып дабыл қаққан. Шоптылар мұны желтоқсан айында киіктердің қоныс аударуымен, күйек мезгілімен байланысты деп отыр. Бұл кезде әлсіздері үйірден шығып қалып, омбы қардан болдырып шығым болады екен. Қарағанды облысының өзінде биыл 20 мыңға жуық киік қыстап қалған. Біздің мекемен тарапынан үш группа кетті, сол жақта жүр, шөп лақтырып жүр, салып атыр далада. Сонымен бірге жан жақты қарап зерттеп жүр. Қай жерде киіктер жүргенін, жағдайларын, бұлар енді аяздан өле қоймайды. Енді айтып отырмын ғой, күйекке түскенге байланысты бұл енді. Ал шығыс Қазақстанда Ертіс өзенінің арналарында су деңгейі көтеріліп, ауылдарды су басу қаупі төнді. Бүгінде Глубокое ауданда тасқынның алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Себебі қызыл су Уварва ауылының іргесіне жеткен. Жағдайды осы өңірдегі меншікті тілшіміз Берік Көшербай көріп қайтты. Ертіс өзенінің негізгі арнасы бұл жерден бір шақырым жерде орналасса да, оның бір сағасы осы ауылдың тура қасынан ағып жатыр. Қатты аязда мұз қатқан соң қызыл су жайылып кеткен. Бүгінде көк мұз бен ауылдың шетіндегі кейбір үйлердің қора қопсының арасы міне 1-2 метр ғана. Бұл жердегі байырғы тұрғындардың айтуынша бұрнағы жылдары су осылай жайылып үйлерге де кіріп кеткен. Сол кезде ауылды су басу қауіпінен сақтау үшін өзен жағасын нығайтып 3 шақырым жағалауға топырағы үйілген. Ал бүгінде Ертістің жайылған суы сол бөгеттен де асып кетуге шақ қалды. Ауыл халқы алаңдаулы. Как может человек не бояться? Мұндайда қорықпа мүмкін емес қой. Түнде алаңдап ұйықтай алмай қалдық. Кенеттен су деңгейі көтеріліп кетсе, бізді басып қалу мүмкін қой. Үйімде балалар, кішкентай немерелер бар. Олардың да үрейі қашты. Жергілікті билік өкілдері болса, халықты дүрлікпеуге шақырып отыр. Су деңгейі көтерілген бойда жағалауды бекітуге кіріскен. Кей жерге топырақты арнайы техникамен де әкеліп төгіп жатыр. Ауыл тұрғындары қатқан мұзды жарып, суды төмен ағызып жіберу керек деп есептейді. Бірақ ауыл басшысының айтуынша, бұл әдіс бір ауылдың проблемасын шешкенімен басқаларға қиындық туғызуы мүмкін. Дәл қазір мұзды жаратын дұрыс емес. Біздің ауылдан төмен орналасқан мекенді ауылдар одарда су басуы мүмкін. Өзен арнасы тазартылып тереңдетілсе, мұндай проблема туындамас еді дейді мамандар. Бірақ ол үшін тиісті мекемелердің рұқсатымен қыруар қаржы керек. Дәл қазір оның бірі де жоқ. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Таразда құрылыс заттарының дүкені өртеніп кетті. Тілсіз жау 200 шаршы метр жерді шарпыған. Ташкент көшесіндегі екі қабатты ғимарат түнгі сағат 12 шамасында өртенген. 50 қызметкер мен 10 арнайы техника жұмылдырылып, жалынды 40 минутта өшірді. Зардап шеккендер жоқ, қазір өрттің шығу себебі мен материалдық шығын көлемі анықталып жатыр.
Атыраудағы мұнай өңдеу зауыты ауаға қалыпты нормадан 12 есе көп күкірт сутегін жаққан. Демалыс күні электроэнергиясы жетіспей салдарынан кәсіпорындағы кейбір жабдықтар тоқтап қалған. Сол себепті қара түтін будақтап елдің үрейін ұшырды. Бірақ зауыт басшылығы оның қоршаған ортаға еш зияны жоқ деп кір жуытар емес. Ал өңір экологтары бұл тұжырыммен келіспей отыр. Мамандар жылжымалы зертханамен оқиға орны дереу жетіп сынама алды. Нәтижесінде тиісті норманың бұзылғаны анықталды. Ал жарыққа қатысты мәселен облыс әкімдігі бақылауға алды. Арнайы комиссия құрылып, олқылықты түбегейлі жою жұмыстары жүріп жатыр. Қыс басталғалы Павлодарда 150-ге жуық көпқабатты үйге жылу жеткілікті берілмеген. Оның үстіне жылу магистральдарында апат жиіледі. Соның салдарынан сақылдаған сары аязда үйлері суып кеткен тұрғындардан шағым көбейді. Аймақ басшысы жауапты мекемелерге мәселесін шешу үшін бір апта уақыт берді. Болат Аманбаевтың бейнематериалы. Мәзиза Ямалиденова қоңыр күз келмей үйінің есік терезесін қанша қымтағанымен қыс басталғалы пәтеріші жылымай-ақ қойды. Аяз күшейгенде тіптен қиналдық. Қалың киіммен ұйықтауға тура келді дейді ол. Бізді өтірік алдайды деп отыр. Мына батарея жылы деп айтып кетеді. Батарея жылы емес. Киім киіп ұйықтаймын, пима киіп ұйықтаймыз балам. Аяздың беті қайтса да қаладағы тұрғын үйлердің 10%-на жылу әлі жеткілікті берілмей тұр. Себебі магистраль бойында кінәрат көп. Аяз тұрса болды, Павлодарда құбыр жарылады. Жылу маусымы басталғалы бері қалалық жылу жүйесінде 14 жерден ақау шыққан. Оның екеуі әлі жөнделіп жатыр. Қаланың дәл көрнекті жеріндегі мына үйілген балшық, опырылған асфальт сол аяқталмаған жұмыстың көрінісі. Үш күн бұрын ғана осы қазылған жылу құбырының шұңқырына құлаған зейнеткер 100 градустық ыстық суға күйіп қалған болатын. Ауруханада жатқан әйелдің жағдайы сол күйі ауыр. Сол кезде апаттың салдарынан ондаған тұрғын үй мен әлеуметтік нысандар жылусыз қалды. Жауапты мекеме апаттың жиілеуіне жылу құбырларының тозуы себеп дейді. Павлодар қаласындағы жылу желілерінің 80% тозған. Аяз күшейген кезде біз қысымды көбейтуге мәжбүр боламыз. Сол кезде суық қайнап ескірген құбырларда керіп жібереді. Ал жылумен қамтып отырған монополист компания пәтер иелері кооперативіне, ал олар есік терезесін бітемеген деп тұрғындардың өздерін кінәлай. Қыстың көзі қырауда жұртты жылуға жарытпаған жауапты мекемелерге мәселені шешу үшін облыс әкімі бір апта уақыт берді. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Петропавл халықаралық әуежайының 2 қазандағы бірдей істен шықты. Қазір тек біреу жұмыс істеп тұр. Салдарына ғимараттың іші суық. Қазір іште шамамен 7-8 градус күді көрсетіп тұр. Күн суытса бұдан да төмендейді. Әуежай басшылығының айтуынша мәселе жуық арада шешілмейді. Жаңа туынды оқырманға жол тартты ғалым Арсызанбек Мұхамедиұлының кемеңгер тұлғалардың ұлы аналары кітабының таныстырылымы өтті. Еңбекке елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Ресей президенті Владимир Путин, боксшы Мұхаммед Али сынды әйгілі 16 тұлғаның аналарының есімі енген. Кітап орыс тілінде жазылған, жақында қазақ тіліндегі нұсқасы жарық көріп, ағылшын тіліне аударылады. Аналардың сол өзінің ұрпағын елге сіңірген еңбегін дәрежесін жетуге сіңірген еңбегі. Соған арналған кітап. Ең бірінші әрине біздің жас буындарға, не тек қана кітапханаларға емес, әрине біз кеңінен халыққа да былайша айтқанда таратылуға күшімізді саламыз. Солтүстік Қазақстан облысында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған «Менің туым, менің отаным» челленджі қарқын алды. Патриоттық шараны бұл жолы Шалақын ауданының тұрғындары өткізді. Қазақстанның жерінде, қызыл жардың елінде, Шалақын тұрғын аудан бар, солтүстіктің төрінде, көпті обар көгінде, аққу бар көлінде. Я тамаша осындай патриоттық нотада бүгінгі шығарылымда аяқтаймыз. Ұлттық арнаға ұсынар қандай да бір ақпаратыңыз не қызықты мәліметіңіз болса, экранда көрсетілген номерге хабарласуыңызға болады. Келесі шығарылымдарда жүздескенше аман сау болыңыздар.